Балаларды оқытқанда жақсы. Бірақ құлшылық қыларлық қана. Түрікі таңырлық қана таза оқса болады. Оның үшін бұл жер Дарул Харап. Мұнда әуелі мал табу керек. Онан соң араб, парсы керек. Қарны аш кісінің көңілінде ақыл, бойында ар, ғылымға құмарлық қайдан тұрсын. Ашап шімге малдың тапшылығы да, ағайынның араздығына өе әр түрлі пәлеге, ұрлық, зорлық, қулық, сұмдық секілді нәрселерге үйірлендіруге себеп болатығын нәрсе. Мал тапса, қарын тояд. Онан соң білім түгіл өнер керек екен. Соны үйренейін, не балама үйретейін деп, ойына жақсы түсет. Орша оқу керек. Хикмет те, мал да, өнер де, ғылым да, бәрі орыстадыр. Зарарынан қашық болу, пайдасына ортақ болуға тілін, оқуын, ғылымын білмек керек. Оның себебі, олар дүниенің тілін білді, мұндай болды. Сен оның тілін білсең, көкірек көзің ашылады. Әр біреудің тілін, өнерін білген кісі, оны менен бір дейлік дағы басына кіреді. Аса арсыздана жалынбайды. Дінге де жақсы білгендік керек. Жорғалық пенен көңілін алсам екен деген надан, әке шешесін, ағайын жұртын, дінін, адамшылығын жауырыннан бір қаққанға сатады. Тек майордың күлгені керек деп арты ашылса да қам жемейді. Орыстың ғылымы, өнері, дүниенің кілті. Оны білгенге дүние арзанырақ түседі. Ләкен осы күнде орыс ғылымын баласына үйреткен жандар, соның қаруымен тағы қазақты аңсам екен дейді. Жоқ, олай ниет керек емес. Малды қалай адал еңбек қылғанда табады екен. Соны үйретейік. Мұны көріп, және үйренушілер көбейсе, ұлықсыған орыстардың жұртқа бірдей законы болмаса, законсыз қорлығына көнбес едік. Қазаққа күзетші болайын деп бізде ел болып, жұрт білгенді біліп, халық қатарына қосылудың қамын жейік деп ниеттеніп үйрену керек. Қазірде орыстан оққан балалардан артық жақсы кісі шыға алмайда тұр. Себебі ата-анасы, ағайын туғаны бір жағынан бұзып жатыр. Сөйтсе де осы оққан балалар ана оқымаған қазақ балаларынан үздік, озық. Не қылса да сөзді ұқтырса болады оларға. Жақсы атаның балаларда көп оқыған жоқ. Қайта, кедейдің балаларын орысқа қорлап берді. Олар осыдан артық қайда барсын? Және де кейбір қазақтар ағайынымен араздасқанда, сенің осы қорлығыңа көнгенше, баламды солдатқа беріп, басыма шаш, аузыма мұрт қойып кетсем бекен деуші еді. Осындай жаман сөзді Құдайдан қорықпай, пендеден ұялмай айтқан қазақтардың баласы оқығанмен не бола қойсын? Сонда да өзге қазақ балаларынан артық үйренгені немене? Қай көп үйреніпті? Кірді, шықты, ілді, қайтты. Түбегейлеп оқыған бала да жоқ. Әкесі ел ақшасымен оқығанға әрең оқтады. Өз малын не қылып шығарсын? Турасын ойлағанда, балаңа қатын әперме, енші берме. Барыңды салсаң да, балаңа орыстың ғылымын үйрет. Мына мен айтқан жол, мал аяр жол емес, Құдайдан қорық. Пендеден ұял, балаң бала болсын десең, оқыт. Мал аяма. Әйтпесе, бір ит қазақ болып қалған соң, саған рахат көрсетеме? Өзі рахат көреме? Я жұртқа рахат көрсетеме?